Алматыда 90 орындық тар мектепте 545 бала білім алып жатыр. Алатау ауданы Рахат ықшам ауданындағы бұрынғы балабақша қазір білім ошағына айналған. Ескі әрі қуықтай жерде бір партада 3 баладан отыруға мәжбір. Оқушыларды сыйғызу үшін мектеп басшылығы тіпті өз кабинеттерінде сыныпқа айналдырған. Ал ауыл тұрғындарының жаңа мектепті күтіп жүргендеріне талай жылдың жүзі болған. Рахат ықшам ауданындағы мына ғимарат осыдан 66 жыл бұрын балабақша ретінде салынған. Қазір мектеп есебінде қолданысқа берілген. Бір-біріне жапсырлас орналасқан 90 орындық үш нысанда 545 бала білім алып жатыр. Кабинеттер тар болғандықтан бір партада 3 баладан отырады. Осы жерде 5 жылдан бері тұрам. Биыл осы мектепке 196 мектепке 2 ұлым келді. Біреуі 7 жаста, біреуі енді 6-ға толады. Бірінші нолевойға келу керек болған, оған көріп тұрсыздар мектептің жағдайы. Мектепте действительно балалар қыстырылысып отырады, сыйыспай. Вообще это ужас, қарап тұрса. Алматының прям қасында, қаласының қасындағы мектеп, даже мұғалімдерде отыратын жер жоқ қой. Рахат ықшам ауданы осыдан 5 жыл бұрын облыс қарамағынан қаланың құрамына өткен. Мектеп басшылығының айтуынша сол кезде мұнда 200-ден астам бала оқыған. Бірақ жаңа аудан жыл сайын өсіп, бүгінде халық саны 25 мыңға жуықтаған. Ал оқушылардың саны 1000-нан асады. Солардың жартысынан көбі осы мектепке келеді. Өйткені мұндағы жалғыз білім мекемесі осы. Уже неше жыл болды акиматтың бәрін көтеріп жатыр, так как біздің Рахат енді микрорайоны өсіп жатыр, балалар көп. Бәрі возможно істедік, кабинеттерін бәрін бізде административный кабинетті бәрін отырғыздық балаларды жасап, өзіміз кішкентай кабинетке отырдық. Бұл мектептің мәселесін қалалық білім басқармасының өкілдері де көптен білетіндерін айтты. Биыл шағын ауданның тұрғындарымен кездескен қала әкімі Бақытжан Сағынтаев та жаңа мектеп салып беруге уәде беріпті. Мектеп салуға қаражат бар. Ал бірақ жер мәселесі өте қиындық туғызып тұр, сол себептен осы 4-5 жылдың көлемінде жұмыс жүргізілді. Қазіргі таңда жер телімдерін сатып алу мәселесі аяқталды. Қазір жердің мәселесі шешілді. Енді құрылыс басқармасы сол мектептің жаңағы сметалық жобалық құжатын әзірлеп жатыр. Мамандардың айтуынша құрылыс жұмысы келесі жылы басталуы мүмкін. Ал оған дейін мына балалардың осындай тар бөлмелерде сығылысып оқи тұруларына тура келеді. Амангелді Сейтхан, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.